Саламатсыңдар ма балалар? Қазір бізде әдебиеттің оқу сабағы. Алдарыңдағы мақалға көңіл бөліңдерші. Кітап білім бұлағы, білім өмір шырағы. Осы мақалды қалай түсінесіңдер? Иә, балалар, дұрыс айтасыңдар. Біз білімді кітаптан аламыз. Ал білім біздің өмірімізге үлкен жол ашады. Білімді болсақ, біз көп жетістікке қол жеткіземіз. Ал енді осы мақалға байланысты бүгінгі тақырыбымыздың не туралы болатын болжап көрейікші? Әрине, дұрыс айтасыңдар балалар. Бүгін біздің сабағымыз кітапқа, оқулыққа байланысты болады. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы менің оқулықтарым оқулық. Сабағымыздың мақсаты өз ойы мен сезімін тірек сөздерді пайдалана отырып жеткізу. Мақал, мәтел, жұмбақ, ертегі, тұрмыс салт жырлары, әңгіме, өлеңнің жанрлық ерекшеліктерін анықтау. Несіпбек Айтов, оқулық. Мұқият тыңдаңдар. Саған білім жемісін оқулығың береді. Талай адам сол үшін маңдай терін төгеді. Оқулықты құрметте, күтіп ұста кірлетпе. Кішілерге табыс ет, дақ түсірмей бір бетке. Балалар, осы өлең шумақтарын қара сөзбен жеткізіп көрейікші. Кім қалай түсінді? Дұрыс айтасыңдар балалар. Біз білімді оқулықтан аламыз.